Диана Скатова жайлы жедел мәлімдеме. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен! Біз сіздерге әлемде, Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды және де танымал «Қосылайық» жобасы, Диана Скатова жайлы жаңалықтарды ең біріншілерден болып жеткіземіз. Ендеше, біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Диана ханымның ерсі қылығы халықты тағы да ашуландырды. Диана Скатова тағы да әлеуметтік желі қолданушыларының сынына қалды, деп хабарлайды Экспресс KZ. Диана ханымның біреуге пародия жасап күлген әрекеті желі қолданушыларына ерсі көрінген сияқты. Себебі Инстаграмдағы «Қосылайық 2021» парақшасына жазылған көп пікірдің жағымсыз тараптан екенін аңғаруға болады. «Осылар әдейі істейді, өзінше қылықтарын көрсеткені ғой», «Қылықтары жараспайды», «Ауру ма деп қалдым ғой», «Немене қуып отыр», «Түк те тәрбие жоқ екен», дейді желі қолданушылары. Әлеуметтік желілерде Диана Скатованың ауыр науқасқа шалдыққаны туралы ақпарат тарады. Біз бұл ақпараттың шын немесе жалған екенін анықтау үшін ақпарат жинадық. Видеомыз кеңінен тарап, қажетті жерлерге жету үшін видеомызды жақындарыңызға таратуды және де лайк басуды ұмытпаңыз. Диана Скатова жайлы басқа да жаңалықтарды білгіңіз келсе, арнамызға жазылып өтіңіз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.